Мүмкін ол туристке сүшер, мүмкін қабылдамасын дедім. Қалайсыз? Басылар айтамыз, ол жердеміз. Де жалпы қателік бар ма? Қателік бар. А, мына жерде ше. Мына не? Арыз. Арыз дейтін жазу көріп тұрған жоқпын. Арыз талон алу керек, талон алу керек. Валлахи айтайын, талон алу керек деп көріп тұрған жоқпын. Жоқ, сен сізге жаңа арыз берді ғой. Hı hı. Ya jıtıp berdi. Sol nəsi osı yazılar. Ya dürüst qoy, özün babın 183-ci. Qalon alasın. Yox, nə nə turalı bu? Mən айtıb verim ki, nə turalı bu? Yox, arz desəniz sol verilətindəki söz. Qays nə deyib tur? Aytdım ki, mən nə deyib tur nə yerdə? Arz verilətindəki talon deyib yazılıb turğan yox bu yerdə. Qoy yox, yox. Qaysa göstərdin ki? Göstərdin ki? Talon yazsan, arz alaşdırdı. Qays көрдің ба жігіттер, сендер куәгерсіңдер ғой. Талон алсаң арыз жазасың дейтін, арыз жазып талон аласың дейді, көрдіңдер ма? Орысша жазылып тұр ма? Талон берілді ма? Талон берілді. Ол өзінің құқығым ғой. Ол құқығым ғой өзінің. Талон деп сол. Иә, жоқ жоқ, мынаны айтам. Орысша түсінбейді екен. Жоқ, мен мейлі, сен орысша түсінесің ба? Мен түсінбеймін. Адам бізге түсінбейді, түсінбейді. Сол көп түсінбей тұр ма бұл? Қалай бұл? Ал талон алу керек деп айтыпсыз ғой, да? Талон алу керек дейтін сөзді іздей алмай тұрмын. Алу керек дейтін сөз бар ма мында? Алу керек дейтін маңай тұр ғой. Ерлан мырза, не істеп жатырсың? Қазақстанда қазақтың тілі дамуына бірден бір ықпал етіңіз сіз дейтін. Айтамыз. Нені айтасыз? Нені айтасыз? Не, не, қандай мен өскөріпсіз бұл жерде? Дұрыс қой, өлмеуім қос. Қазақшасы, мына орысшасы. Қазақшасы болу керек па бұның? Мүмкін қазақшасы керек емес шығар бізге. Керек. Не үшін керек? Не үшін керек? Ну да жармаймын. Түсінбейді ғой. Жоқ, мұнар түсінбейді шығар. Мен оқи аламын мұны. Иә, оқи аламын. Значит, қазақшасы керек емес қой, енді айттың ғой. Менікі дұрыс па, дұрыс емес па? Дұрыс, керек. Негізі керек, бірақ салмасаң болады. Екі тілде болу керек. Екі тілде болу керек. Иә. А бұл междунар не болған себепті ағылшынша керек емес па? Ол мемлекет пен мемлекеттің арасындағы аэропорт қой. Жақсы, қызметіңізге рахмет. Сау болыңыз. Главное, бұл полиция өзіне консультация болды маған. Басқа ештеңе керек емес. Қазақстанда қазақтың тілі дамуы үшін өзімнің ықпалын білдірейін дейтін белсенділігім ғой, өзімше. Дұрыс түсініңіздер. Тәкаппарлық кетсе, менің тарапымнан кешіріп қойыңыздар. Алладан да кешірім сұрармын түнгі намазға тұрып. Алайда бұндай полицейлер адамның ашуына тиеді. Ашуына тигеннен кейін кейде сөздерді фильтровать ете алмай қаласыңдар, айыптеңіздер енді. Сондай болады адам баласында. Нәпсі деген бар іште. Не дейміз бұйырса? Қауіптіміз? Біз қазір национальный аэропортымыз, кстати, жоғарыда. Бір стратегический жер бар дейді, оны түсіруге болмайды дейді. Бір көреміз ба? Камераларының табылуына тілектеспін. Жоғарыда қай жерде тағы стратегический жер бар деді, түсіруге болмайды деді. Қандай жер? Міне, мына жерде полициялар ма? Біз. Осы жерден мана кім шықты сол? Қайдан шықты? Кеденнен шықты ма? Ана жақтан шықты. А? Ана жақтан шықты? Келді. Осы жаққа кіруге болмайды. Неге болмайды? Қайда? Ассалаумалейкум. Қайда? Еш қайда? Жоқ, қайда деп тұрасың сендерді? Жатпын, жоқ. Енді. Біреумен сөйлесу керек болып тұр? Енді кіруге болмайды. Неге болмайды? Режимінде зона бұл. Ұстар тұрлейсің, әне, жалып тұрып. Жоқ. Қане, оқ үшін. Кіргенде қарау керек. Сіздер барсыздар ғой, ескертетін. Міне, үстінде дәу жазып қойған. Көрейік, оқиық. Оқы. Әр адам 5 адам келді, 25 мыңнан дейін. Иә, тоқта. Кедейлік бақылау ескерту кіруге тыйым салынған. Кедейлік бақылау аймағына режимін бұзған үшін 10 есе көрсеткішке дейін айыппұл салынады. Қазір мысалы 521-ші бап. 521 бізде не ол? Қара жүріңізші, жаза қойыңдаршы YouTube-тан. Негізінде бұл 521-ді дұрыс айтып тұр бұлар. Заңға сай ғой енді. Заң заң сол ғой. Мана осы жерде ма сендер камера түсіріп тұрғаннан істеп жатырмын? Жоқ. Ана жаққа кірдік. И бізде мына жақта жүр деді, кетті камераға қарайын деді да, барады да сын айтты, а жоқ, сен көруге болмайды деді. Ана жерде күте тұр деді да, ана жақтан өзім келіп күтіп едім. Ана жақтан жаңағы начальник келді. Начальник осылай түсіріп тұр еді ғой. Келе жатқан өзі үш адам болып келе жатты. Сосын бізге айтады, неге түсіріп жатсыңдар дейді. Не үшін түсіруге болмайды деп еді. Резко. Жүр жүрде бүйтіп жатырсыз резко. Иә? Ұстамаймыз деп жатыр еді ғой.
Сен мына жерде вообще неге түсіріп отырсың дейді да? Түсіруге болмай ма десем? Жоқ, мына жерде түсіруге болмайды вообще бірде деп сөйтіп отыр. Неше береді? Сомар. Брат, мына жерде не бар ма? Полициялар бар, арнайы полициялар бар ма? Напиром. А мына жерде, мына жерде. Кеденнің адамдары ма бар ма? Жоқ, полиция. Жоқ, жоқ, шалпы. Е, пограничный. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Ау, саламатсыз ба? Күтсеңізші, сізге обращение етіп тұрмын ғой. Қалып. Тұратыңыз, біз сіздің службаңызбыз ғой. Полицейімізде қазір боссыздар ма, дәл қазір? Қалды. Дәл қазір боссыздар ма? Иә, айта беріңіз. Бірінші сұрақ болса тұр. Ага, Төлебай мырза. Аха, қуаныштымын. Сіз айтыңыз, келеміз, олар арасында. Не ғой? Ага. Иә, келіп жатсам ата. Не ғой, бізде де мында 5-20 сағат дейді, ертеңгі уақытта. Иә? Біздер қазір 40 деп. Иә. Айтамын, мынаны оқымай шығып кеттік қазір. Иә. Сосын ана жерде кісі ескертті. Иә, ескертті. Иә. Қайтып кетті. Бағындық. Аха. Енді біздерге камераға түсіруге болмайды дейтін ұста келіп отыр мына жақта. Неге болмайды сонда? Ол жағын білмеймін. Таможня зона бар. Таможня бірақ өздері қызмет етіп кеткен да? Ол таможня зонаны қазір қалай шақыруға болады адамдар? Сіздің есіміңіз? Мейрамбек. Мейрамбек мемлекет. Таможня зона өздері айтады сіздерге түсіруге болады болмайды. Қазақстан Республикасының конституциясында адам және адам өміріне ешқашан не қойылмайды. Иә, иә, иә. Соны айтты. Рахмет. Алла разы болсын. Болды, рахмет. Так онда біздерге кедей, кеден орталығы керек. Біздерге кеден мына жаққа бара ма? Келем ағай. Кеденге қалай кіруге болады кеден? Кеденге. Ау? Мынау ма? О, мына кіруге болады шығар бізге, я? Мында кіруге болатын шығар бізге. Болмай ма екен еле? Ассалаумалейкум. Кеденнің қызметкерісіз ба? А? Сіз боласыз. Кеденнің қызметкерісіз ба деген сұрақ қойды бізге. Мына я дедіңіз ғой? Я дедіңіз ғой? А, неңізді пропусын оқи берсем бола ма? Мен қазір Тоқаев мырзаға обращение жасаймын ба? Қорықпайсыздар ма Тоқаев мырзаны? Ағай! Мына кісінің қызметі керек маған. Кеден емеспін дейді ғой. Ағай! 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 Ау, ағай! Ағай! Ой, қорқпаңыз, ағай! Немене қорқынышсыз? Ау, ағай, ну қайда қашып кеттің? Ау, ағай! Ағай! Ой, қызметті босатпадсыз ғой, сіз постты босатпадсыз ғой. Ау, ағай мырза! Ау, ағай, ну! Ағай! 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 Сіз постты неге тастап қойдыңыз, ағай? Аяқты қыз айтып отыр ғой, сіз кедендікі деп тұр ғой. Мен неге кедендікі емес деп тұрсыз? Интернет желісіне позор боламын деп ойламайсыз ба? Бір артық ой жоқ па? Адами тұрғыда сөйлесе қояйық мысалы. Или камерадан қорқып кеттіңіз ба? Ағай! Ау, ағай! Қайда кетіп қалдыңыз қазір? Жұмыстарыңызбен ба? Ағай! Өзіңізге зиян тимей ма мынау нәрсе істеп жатқан қылығыңыз? Ағай! Ау, ағай мырза! Или серуендеп қайтайын дедіңіз ба? Жұмыс орнын неге тастап кетесіз, ағай? А? Мә, еще барьерге қарамайды еще. Мә, беспредел, Алматы беспредел. Ауыр, ауыр, өте ауыр. Я кішкентай бала болса, жаңадан келген бір болса екен, я түсінемін. Дарда жігіт қой. Қандай сұрақтан шықпады? Жоқ, кеденсіз ба дедім да, мен сұрақтан бір дедім ғой. Кеденмін дейді. Енді сізбен не мақсатта дейді, мен сізбен таныса қояйын деген сияқты ниет айтып едім ғой. Сосын кеден емеспін дейді.
Мен кидин деп өтүңүз кой дедим, кетип атты да, ана кисиден сурап өтүп, кидин кидин бул кыса кидин деп дейт. Ай, Алматы, Алматы. Тейтиса, тейтисепун го. Таф. Стайр, таф, аэропортс. Позор вам, стар. Таф, аэропортс. Просто позор вам, позор. Позор ищи. Жесткий позор вам. Агалар, агалар. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Алыстыр, сана. Таможен кеденіңіз бе? Кеденіңіз бе? Жоқ, кеден мында. Қазір мына оң жақ қана. Болды, болды. Что там мына ұзақ эфир болатын сияқты ғой. Мында кіріп келдім. Ешкім жоқ. Мына сумка мені қызықтырып тұр. Мына сумка қызықтырып тұр мені. Ұрлап кетсем ұят болады ма екен? Ұят болады ма? Жай бопты, просто неге адам жоқ деп тұрған ғой іште. Адам мен мына жерде тұрмын. Бағанағы ағай, бағанағы ағай неге қашып кетті? Қазір ол. Сіз кеденденсіз ба? Мен бір екі сұрағым бар еді, тек қана бұл сол мәселе, тек ол. Сіздің есіміңіз? Менің есімім Гүлнұр Иманбаева. Мен сізге Гүлнұр ханым былай айтайын ба? Әйел адамдар кішкене адекватный екен. Ер адамдар қарағанда ер адамдар что-то қорқып жүр ғой. Жақсы. Не в суть, не қараңыздар. Мына жерде мен қазір камераға түсіржім, хақым бар ма осы жерде камера түсіру? Жоқ па? Осы жерде камераға түсіруге хақымыз бар, бірақ егер сіз ұшпайтын болсаңыз, мына жерге сізге оны ескертті. 521-мен. Бағанағы кісі ескертті. Иә, оларға рахмет айтып кетті. Әрине, конечно, без проблем, конечно. Сархан, мен мына жерде бір мәселе. Мен анау жерде тұрып, не осы жерде тұрып өтпей зонадан камера тұра ма? Ана кішкене ары тұрып мына жерде көрдіңіз ба, көк сызық тұр ғой, осы жерден кіре алмайсыз, ары жақтан тұрып тұрыңыз. Егер сіз ұшатын болсаңыз, достарыңызбен. Бағана мен кіріп кеткем, сосын ана кісі ескертті, штраф деді. Мен кешірім дедім, шығып кеттім. Шығып кеттім, бірақ оның ескертуіне қабыл алдым да и шығып кеттім. Дұрыс, иә. Ал просто камераға түсіруіме бола ма, болмай ма? Болады, рахмет. Болды, рахмет, алла разы болсын. Болады камераға түсіруге, естерінде болсын, камераға түсіруге болады. Болды ма? Тек андай ұшатын болсам болады дейді, бірақ жоқ, осы жерден түсіру керек болады дейді. Мен ұшпаймын ғой. Онда мана кісі неге олай етті? Вот ол сұрақ уже жоғары жаққа. Неге олай етті жоғары? Біз кеттік ал. Дальше тірлігімізді жалғастырайық. Кеттік ал, түсейік. Бар, жазылды. Соңында не айтамын? Соңында Алматы аэропорт позор вам. И полициясына, и қызметкерлеріне, и ішінде кеден орталығына, и пограничный службаға. Барлықтарыңа, барлықтарыңа, абсолютно. Аэропортта қандай қатысы бар, қызметкерлер бар, барлықтарыңа. Позор. Позор. Просто прям позор прям. Позор деп жазылады, позор деп айтылады. Сол. Жақсы. Ассаламу алейкум, рахматулла. Дәл осы камераны алу үшін бір апта жүрдік. Алу үшін емес, просто камерадан қарап, кім алғанын қарау үшін бір апта жүрдік. Аэропортқа барамыз күн сайын, 3-4 сағат отырамыз, полиция қызметкерлері бізді қайтарып жібереді. Сонда осы камераны 3-4 сағатта табу үшін арнайы Мейрамбек братан барып, хайвай шығарып, инстаграмға түсіріп видео. Сөйту керек па, құрметті полиция мырзалар? Түсінбедім мен сіздерді. Бірақ Мейрамбек братан, сізге от души, алла разы болсын, рахмет. Иә, достар, біз камераны алдық, мінекей қазір вот камера өзіміздің қолымызда, дұрыс таптыңыздар, және де бұған көмектескен, көп үлесін қосқан Мейрамбек братанға көп-көп рахмет, және де тез арада тауып берген полиция қызметкерлеріне көп-көп рахмет, алғысым шексіз. Ал Мейрамбек аға алдындағы Алматы әуежайындағы полиция бөлімшесіне берілген ескертулеріңіз бейжай қаралмағандығына міне бір дәлел. Міне мына жерде қате жазылған қағаз болған, оны алып тастаған, мына жерде де бұл, оны да алып тастаған, енді дұрысын ілет деген ойдамыз.